Артық қыламын деп тұртық қылды. 700 мың тенгеге көзіне пластикалық операция жасатқан әйел ел алдына шыға алмай жүр. Себебі бетінен ұялады. Толығырақ Аружан Задабек айтады. Сізге үстіңгі қабақты өзгертуге болады блефаропластика жасап, және де мұрнының формасын кішкене өзгертуге болады. Қазір пластикалық ота сәнге айналған. Қалтасында қаражаты барлар ұнамаған дене мүшесін ақшаға сатып ала алады. Тіпті кейбірі қарызға батса да пластикалық отаға жүгінеді. Арасында ажарын кіргіземін деп ажалға асыққандары да бар. Кристина есімді бикеш осыдан 5 ай бұрын пластикалық операция жасатқан. Дәрігер арудың ажарын жөндеу үшін 700 мың тенге сұраған. Ақ халаттының сұлу боласын дегеніне сенген ол. Кредит алып тәнін өзгертуге бел буыпты. Бірақ қуыршақ боламын деп қалай құбыжыққа айналғанымды білмей қалдым дейді. Пластикалық хирург маған блефаропластика мен қасымның формасын өзгертуге кеңес берді. Мен келістім, жасағаннан кейін қатты өкіндім. Адамдардың алдына шығуға ұяламын. Көпшілік жиналатын жерлерге мүлде бармаймын. Өйткені мен қазір құбыжық сияқтымын. Елімізде Кристина секілді құрбан болғандар жетерлік. Олардың барлығы бұл жағдайға дәрігерді кінәлайды. Ажарымызды айырып, өмірімізді құртқан мамандар жазалануы керек дейді. Ал заңгерлер не дейді? Жеңіл немесе орташа жарақаттар болатын болса, ол әкімшілік жазаға тартылады, айыппұл төлейді. Ал егер ауыр деңгейде зақым келетін болса, онда қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Моральдық талап қоюына қақылары бар. Косметологиялық операцияға баратындардың 70-80% қыз-келіншектер. Ең көп сұраныстағы ота блефаропластика. Оны еуропалық қабақ синдромы деп те атайды. Яғни көзге қаптар салу. Сондай-ақ құлақ пен мұрынның пішінін өзгертуге келетіндер көп. Ең басты біздің клиенттеріміз ол әйел адамдар, 30-50 жас аралығындағы әйел адамдар. Негізгі олар шағымдары, мысалы, жүктіліктен кейін, мысалы, өзінің бұрынғы сұлуғын кішкене жоғалтып, қайтадан қалпына, мысалы, ішін немесе кеуде жағын қалпына келтіруіне ұмтылады. Былтырғы жылға қарағанда осы жылы, мысалы, бірталай өсті пациенттердің саны. Сыртқы келбетті өзгерту ішкі арпалыстан туындайды. О баста көркем келбетті қалайды, кейін жасатады, қызығады, сол қызығушылық әдетке айналады. Көпшілікпен қайталау синдромы. Яғни, егер де айналасындағы адамдар белгі бір өзгерістерге ие болатын болса, немесе бір заттарда алатын болса, немесе сыртқы келбетін өзгертетін болса, адамда да санасыз түрде сол көпшілікпен қайталау синдромы жүзеге аса бастайды. Өзіне көңіл толмаса, ең бірінші бұл адамның өзіне деген сенімсіздігінің төмендігінде байқалады, және де ата-анасына көбінесе реніші жоғары болатын болса, көбінесе адам өзін қабылдамайды. Ал пластикалық операция туралы шариғат не дейді? Адамның бойында туа бітті немесе кейіннен пайда болған кемістіктерді қалпына келтіру үшін емдеу мақсатында еріксіз пластикалық ота жасатуға рұқсат. Егер ерікті пластикалық ота табиғи бейнеден тыс жаратылысты өзгертуге алып барса, әрі айлакерлік, алдамшылық, көзбояушылық мақсат етілсе, онда оған рұқсат етілмейді. Алло, сәлеметсіз бе? Мен ернімді істірейін деп едім, сіздерде қанша теңге тұрады? 100 мың. Жақсы, сізге хабарласам. Әдемі болғысы келмейтін ару жоқ. Барлығы да мінсіз дене бітімін қалайды. Сол үшінде пластикалық отаға жүгінеді. Ал сұлуланамын деп сұстанып кеткен арулар өз қателігін өзге біреу жасамас үшін өз сұлулығыңды сақта деп кеңес береді. Аружан Задабек, Алмас Жолыбаев, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.